Алматыда 8-ші сынып оқушысы 11-ші қабаттан секіріп қаза тапты. Марқұм химия биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде оқыған. Кейбір дерек көздерінде оқушының мектептегі Гарри Поттер тақырыбында өткен күзгі кешке белдемше киіп келуі себеп болған айтылады. Ол құрдастарының келекесінен намыстанса керек. Алайда мектеп тарапы ондай кеш өтпегенін айтып ақталдым. Полиция қайғылы оқиғаға қатысты суицидке итермелеу бабы бойынша қылмыстық іс қозғады. Тілшіміз Мақсат Мәлік мән-жайды анықтауға тырысты. Химия биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің ауласында өлі тыныштық. Күзетшілер анда-санда кіріп шыққанды тілшілерге жолатпай әлекке түсіп жүр. 11-ші қабаттан секіріп өлген ер бала осы білім ордасында оқыған. Қайғылы оқиға кеше кешкілік бұлаумақтан тыс жерде болғанын айтқан басшылық ақталып әлек, бірақ 8-ші сынып оқушысын жақсы қырынан сипаттаған мектеп өкілдері сөзге сараң, тіпті әлденені жасырғандай түрлі сұрақтан қашқақтаған олар қақпадан бері шығуға жарамады. Ол бала жақсы оқиды, өте өте оқуда жақсы, жалпы мектептің іш шараларына да жақсы араласатын, өте жақсы бала. Біз енді жақсы бала оқитын бәрі сондай балалар ғой, жалпы өзі ақылды, сондай бала болатын. Біз өзімізге ол өте үлкен қайғы болып тұр. Тергеу мүддесін алға тартқан мектеп ұжымы бұдан артық тіс жармады. Кейбір дерек көздерінде кеше білім ордасында Гарри Поттер тақырыбында күзгі кеш өткен айтылады. Марқұм бала сол кезде белдемше киіп келіп, кейін құрдастарының күлкісіне қалыпты. Кейін онымен психологта сөйлескен көрінеді. Өкінішке қарай мазаққа намыстанған бала өз өзіне қол жұмсаған, алайда мектеп өкілдері бұл ақпаратты растаған жоқ. Сөйлесті ма, сөйлеспеді ме, мен айта алмаймын. Бірақ осы мектептің психологы ғой сөйлескен, иә? Мен сіздерден естіптімін психолог жоқ сөйлесті дегенде. Күнде болатын шара ғой, тем более біздің мектепте тұрғында көп шаралар өтеді. Концерттік мерекелік шара болды ма кеше? Жоқ, мерекелік шара емес. Десе де мектептің әлеуметтік желідегі ресми парақшасында кеше түстен кейін Гарри сауық кеші болатыны хабарланған. Күзгі мерекелік шара 7-ші және 8-ші сынып оқушыларына арналыпты. Тіпті көңілді кешке қатысатындарға Гарри Поттер шығармасының үлгісінде киініп келуге талап қойылыпты. Алайда мектеп ұжымының не үшін жауаптан жалтарып жоққа шығарғаны түсініксіз. Ал полицейлер қайғылы оқиғаға қатысты өзін өзін өлтіруге дейін жеткізу бабы бойынша қылмыстық іс қозғады. Аталмыш дерек Бостандық аудандық полиция басқармасымен соталды бірыңғай реестрде қылмыстық кодекстің 105-ші бабы бойынша тіркеліп, қазіргі таңда сот медициналық сараптама тағайындалды. Демек, оқушының суицидке не себепті барғаны тергеу барысында белгілі болады. Ал қазір қайғылы оқиғадан шошынып қалған мектептегі өзге оқушылар мен психологтар жұмыс істеп жатыр. Мақсат Мәлік, Мұрат Шынасылып, КТК, Алматы.